Қазақстанда өткен президент сайлауында халықаралық талаптар толықтай сақталды. Саяси науқанда халықтың белсенділігі жоғары болды. Бұл халықтың болашаққа деген ұмтылысын көрсетеді. Ислам ынтымақтастығы ұйымының бақылаушылары баспасөз мәслихатында осылай деп мәлімдеді. Миссия өкілдері 6 бірдей сайлау учаскесінде болып, бюллетендердің қалай саналғандығын бақылаған. Біз болған учаскелердің ешқайсында заң бұзушылық анықталған жоқ. Алаяқтық оқиғалар тіркелмеді. Барлығында сайлау процесін президенттікке үміткерлердің өкілдері өздері бақылап көріп отырды. Жұртшылықта емін-еркін келіп, өз таңдауларын жасады. Сайлау кезінде демократиялық таңдау қағидалары сақталды деп айталамын.